Келер жылы шетелден келетін дәрілердің бағасы төмендеуі мүмкін. Бүгін премьер-министрдің төрағалығымен өткен үкімет отырысында халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі қаралды. Сонымен қатар жылыту маусымындағы өрт қауіпсіздік шаралары талқыланды. Биыл халықты амбулаториялық және стационарлық деңгейде дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге 474 миллиард теңге жұмсалған. Осы жылы дәрі-дәрмектің өндірушіден емделушіге дейінгі қозғалысын тексеріп отыруға мүмкіндік беретін дәрілік заттарды таңбалау мен қадағалау енгізілді. Сонымен қатар тегін препараттардың заңсыз айналымына жол бермеу үшін ауруханалар мен емханаларда бақылау тетігі қарастырылған. Отандық фармацевтика өндірісін дамыту мәселесіне ерекше назар аударылды. Үкімет жергілікті дәрі-дәрмек өндірушілерді қолдау шараларын іске асырып жатыр. Бұл дәрілік заттар импортын азайтуға және нарықтағы бағасын тұрақтандыруға мүмкіндік беріп отыр, дейді денсаулық сақтау министрі. Амбулаториялық дәрілік заттармен тегін қамтамасыз етуді жетілдіру мақсатында 25 жылдан бастап халықаралық тәжірибелер негізінде пациентке бағдарланған және дербестендірілген тәсілді көздейтін тізімді қалыптастыру әдістемесіне өзгерістер енгізу жоспарлануда. Ауруханалық деңгейде дәрілік заттармен қамтамасыз ету процестерін қауіпсіздігі мен сапасын ұтымды пайдалану үшін госпиталдық фармация бөлімшелері жыл бойында ашылуда. Олардың негізгі міндеті дәрілік заттардың дербестендірілген есебін жүргізу болып табылады. Бұл медициналық ұйымдарда дәрілік заттармен қамтамасыз етуге жұмсалатын қаражаттың 30%-ға дейін үнемделуіне мүмкіндік береді. Премьер-министр пациенттерге дәрі-дәрмек беру процесін жеңілдету үшін әлеуметтік әмиян жүйесін қолданып, дәрілік заттарға электронды ваучерлер алу тетігін іске асыруды жеделдету қажеттігін айтты. Бұдан басқа дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мәселелері бойынша ақпараттық жұмысты күшейтуді тапсырды. Ауруханалар мен емханалар үшін 2025 жылға арналған дәрі-дәрмектерді сатып алу мен жеткізу рәсімдерінің барлығын осы жылдың соңына дейін аяқтау қажет. Медициналық мекемелерде дәрі-дәрмек тапшылығы деген мүлдем болмау керек. Бұған денсаулық сақтау министрі мен СК фармация басшысы тікелей жауап береді. Жалпы дәрі-дәрмек нарығын жекеменшік өндірушілер, жеткізушілер және дәріхана желілері қалыптастырады. Бұл бизнесті мемлекет препараттардың қауіпсіздігі, сапасы және оларды тіркеу тұрғысынан ғана реттейді. Сонымен қатар жиында жылыту маусымындағы өрт қауіпсіздігі де қаралды. Статистикаға сәйкес, өрттің шығуы мен адам өлімінің негізгі себебі жылу жүйелерінің дұрыс жұмыс істемеуінен болып отыр. Атап айтқанда, пештерге қатысты ол негізінен халықтың әлеуметтік осал санатындағы үйлерге тиесілі. Осы себепті көп балалы отбасылар, мүгедектігі бар адамдар, жалғызбасты қарттар төтенше жағдайлар министрінің ерекше бақылауында. Есепте 100 мыңнан астам үй бар. Олардың барлығына әкімдіктермен және еріктілермен бірлесіп атаулы көмектер көрсетіледі. Өрт датчиктері орнатылып, жылу беру жүйелеріне мүмкіндігінше тазалау және жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Нақтырақ айтқанда, 2021 жылдан бері 107 мыңнан астам датчик орнатылды. Олар адамды улы газдан болатын қауіп туралы алдын ала ескерту мүмкіндігін береді. Өрт датчиктерінің іске қосылған 55 жағдай тіркеліп, соның арқасында 248 адамның өмірі аман қалды. Премьер-министр халық арасында қауіпсіздік мәдениетін арттыру бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізудің маңызды екендігін атап өтті. Осыған байланысты төтенше жағдайлар және ішкі істер министрлігі мен әкімдіктер бірлесіп, жеке тұрғын үйлерге рейд жүргізуді жандандыруды тапсырды. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.